сәлеметсіздер ме қазақ елі ә, менің есім сұлтанова ә, бізде кеше құдайбергенов Қазбек, менің жолдасымның он бірінші қазан күні сот отырысымыз болды іс ә, бойынша үш жәбірленуші он ә, жеті куәгер айыпталу актісінде ә, сол кісілердің он үші жауап берді енді бізде ұм, түрде қалды жауап беретін куәгерлік ететін сол баяғы мен білмеймін мүмкін болсынлай солай болған шығар деген жауаптар тура сұраққа тура жауап бер алмайды ешқандай куәгер одан қалды ұм, бір куәгер келіп лай жауап берсе бір куәгер келіп басқаша жауап береді Ә, алдыңғы куәгердің жауабын өтірікке шығарып кетеді ә, сонымен қатар бізде ә, бір үш куәгер ма жауап берді ол кісілер мүлдем бұл ә, іс бойынша біздің ісіміз бойынша ешқандай маңызды жа, жаңа түс, не куәгерлік ете алмаймын мен көрген жоқпын мен білген жоқпын деп жауап берді ол кісілер ал алдыңғы отырыста мен көрген болатынмын берген Қазбек ә, жаңағы камазға мініп алып бізге қарай айдап жіберді ә, мен соны ә, ж, тұрып көрдім өзі-көзімен көрдім деп сөйтіп ә, жауап берсе сұрақ қойды біздің адвокат қанша метр жерден көрдің қанша расстояниеде көрдің десе алпыс жетпіс метр жерде тұрып көрдім дейді да менің күйеуімді түрін анық көру логически мүмкін емес қой ол нәрсе сөйтіп жауап береді да ә, келесі отырыста уже ол жігіт ә, показаниесін өзгертеді мен ә, бұл іс бойынша ешқандай нәрсе көрген жоқпын алдыңғы отырыста мен бірінші рет отырысқа қатысқан болатынмын бұндай сот отырыстарына мен түсінбеймін бұндай нәрсені бұрын соңды қатысып көрмегенмін шамалы сасқалақтап сөйтіп жауап берген болатын үйіме барып ойланып келдім бүгін показаниемді өзгертемін деп ол кісі мен бұл іс бойынша менің жолдасымның ісі бойынша ешқандай ешнәрсе көрген жоқпын деп жауап берді показаниясын өзгертті менің түсінгенім куагерлердің ә, показаниелерін өзгерте салуы жеңіл екен да өзгерте салулар оңай екен а бірақ ол кісілерге қарсы ешқандай заң жүзінде жаңа айып тағылмайды екен мен соны түсіндім мінекей біздің қазақстанда ешқандай справедливость жоқ дегенді түсіндім мен көзім жетіп жатыр соған біз жалған мемлекетте тұрып жатырмыз жоғарғы жақта отырған кісілердің барлығы өздерінің пайдасына жұмыс жасайтынын түсініп жатырмын менің жолдасым ешқандай кінәсіз болмаса да негізсіз тағылып отыр бұл айыптар жолдасыма әлі күнге дейін следственный изоляторда отыр ол жер салқын ө, күн суық қазір суытып жатыр күннен күнге күнде, күнде бүйрегі ауырады ол жерде отырып салқын болғандықтан іші одан мен қайта қайта дәрі дәрмек тасып жүрмін ол жаққа қарай және де айта кететіні ә менің жолдасыма тағылып отырған 272-ші бап 380-ші бап 255 ші баптарда мазмұндама жасалмаған айыптау актісінде айыптау актісінде өте көп қателіктер кеткен және де экспертизалар түгел емес жаңағы камаз айдады деген бірақ камаздағы экспертиза түгел одан жолдасымды камаздың жаңағы педаліна газына тас кетті деп айтады да показание береді да бірақ ол туралы ешқандай тас туралы кірпіш туралы ешқандай исследование жүргізілмеген экспертиза жоқ ол жерде тас болды ма болған жоқ па ол туралы ешкім айта алмайды қағаз жүзінде тек ауызба ауызша сондай показания беріліп жатыр менің жолдасыма нақты ешқандай дәлелдер жоқ бірақ сонда да негізсіз ұстап отыр әлі күнге дейін негізсіз сот жүріп жатыр